Күннің тұтылуына байланысты Чили қаласында қызу дайындық басталды. Көкен ба қонақ үйіндегі бөлмелердің барлығына алдын ала тапсырыс беріліп, бір аптаның ішінде авиабилеттер түгел сатылып кеткен. Чили аспан құбылысын көруге ең ыңғайлы мекен. Сондықтан табиғат құбылысын тамашалауға дүниежүзінің түкпір-түкпірінен биыл 400 мыңнан астам адам қызығушылық танытып отыр. Айта кетейік, күн шілденің екісі күні тұтылады. Мұндағы әйгілі обсерваторияда жергілікті және шетелдік ғалымдар жұмыс істейтін болады. Әлемде теңдесі жоқ британдық тұңғыш робот суретші туындылары көрмеге қойылды. Ең бірінші программист әйел Ада Лавлейстің құрметіне орай Айда деп аталған бұл робот 30-ға жоқ сурет салған. Автор Эйдан Меллердің айтуынша, Айда бір суретті салуға 45 минут уақыт жұмсайды. Әзірге ол фотоның көшірмесін салады. Адам аң бейнесін сондай-ақ натюрморт салуға икемді. Оның жасанды интеллекті суретшілерді алмастыруға жарамсыз, сондықтан оны ассистент деп қабылдаған жөн. Роботтық терісі силиконнан жасалған, тістері мен тіс еттерін тірі адамдықпен ажырату қиын. Британдық ғалымдар оның тұсауын ақпан айында кескен болатын. Қытайда Дуанвью фестивалі өтті. Ежелгі күнтізбе бойынша жыл сайын 5-ші айдың 5-ші күні аталады. Ел ішінде айдаһарлар қайығы деп аталатын мереке барысында тұрғындар бір-біріне ырымдап, су шашып, елдің өркендегі өсуін тіледі. Ал мұндағы ұсталар қолдан айдаһар бейнесін жасап, суда ойнатып шоу ұйымдастырды. Бұдан соң Қытай, Филиппин, Ресей елдерінен келген қатысушылар қайықпен жүзуден жарысты. Ал осы фестиваль аясында Пекинде өткен бау-бақша көрмесін 50 мыңнан астам адам тамашалады. Биіктен құлау арқылы адреналин мен өткір сезім алу соңғы кездері француздар арасында трендке айналған. Францияның оңтүстігінде орналасқан Сен-Жан тауына жиналған жұрт осы әсерді сезінуге асықты. Қатысушылар 300 метр биіктікті жалғыз аяқ жіптің бойымен жүріп өтуі шарт. Екі таудың арасын жалғаған арқанның ұзындығы 800 метр. Құздан құлағандарды алдын ала дайындалған қорғаныс жүйесі құтқарып отырады. Дегенмен алғаш рет жүріп өткен жан үшін бұл оңай емес, дейді қатысушылар. Ең үздік көрсеткішті жас физик Матис Райснер көрсетті 19 минут 50 секунд. Лондон полицейлері ұрының орнына даланың еркін өскен елігін ұстады. Қалай дейсіз бе? Полицей бар даусымен жәрдем сұраған әйелдің қоңырауынан соң ұры түсті деген үйге жанталасып жетеді. Келген бетте сынған терезені көрген олар сырттан үйесін іздеп таппаған. Әйелді ұрылар кепілдікке алуы мүмкін деген болжамен полицейлер қаруын кезін ішке кіреді. Алайда тас талқаны шыққан үйдің ішінен жан иесі табылмайды. Тек бір бұрышта жүгіріп жүрген төрт аяқты жануар көзіге түседі. Үй иесі болса қорыққан соншалық тығылып қалған. Шығатын есік таппай әбден әбігерге түскен елікті полицейлер орындықпен қаумалап жүріп сыртқа шығарды.